Семейдегі жылу қазандықтарын жөндеу жұмыстары 15 тамызға дейін аяқталуы тиіс. Облыс әкімі Даниал Ахметов жауапты тұлғаларға осындай тапсырма берді. Биыл қаланың жылу мәселелерін шешу үшін 2 миллиард 600 миллион теңге бөлінген. Ғамбасов қазандық қаладағы ең ірілерінің бірі. Өткен қыста жылу тапшылығы байқалған. Сол себепті биыл жөндеу ерте басталды. Келесі жылы қосымша қазандық орнатылмақ. Осы сынды орталық 35-ші квартал аталатын құлын сандарында да ауқымды жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жылу құбырлары мен қазандықтарды жөндеуді биыл ерте бастап жатқандығын көзбен көріп жүрміз. Қыстың қамын жаз ойлап жатқандығын куәсіміз. 4 жыл болды. Жылу жүйесіне ешқандай зардап шеккен жоқ, аварийный жағдай болған жоқ. Сол үшін де биыл қайтадан жөндеп жатыр. Халықты жылумен қамтамасыз етеді деген сенімдеміз. Мердігерлер барлық жылыту нысандарындағы жөндеу жұмыстарын қыркүйек айында аяқтау қажет болған. Алайда аймақ басшысы 15 тамызға дейін бітіруді тапсырды. Оң жағалауда өткен жылы көп олқылықтар болды. Биыл біз қосымша 900 миллион теңгеден астам қаржы бөлдік. Қазір менің орынбасарым жылу толық ретке келгенше қалада тікелей қадағалау жасайтын болады. Жылу берудегі бақылауды күшейтіп, жылудың босқа шығындалмауын реттесек, бәрі қалпына келмек. Өткен қыста қала бойынша жылудың 36% далаға кеткен. Олқылық 12 шақырым жылу құбырларындағы ақаулар мен бақылаудың жоқтығынан орын алған дейді облыс басшысы. Енді жоспарлы жөндеу уақытылы аяқталса, қыста семейліктер жылудан таршылық көрмейді. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Семей.